Аталарымыздың ақ батасынан бөлен аман есен отбасы ошақ қазан қайтар олған әсі рабин әкина фидин ғасия рахан санатан қиындаған рахматик аллаху акбар бисмиллахир рахманир рахим. Мына қоңыр әулиеге керуенге шығып баратырмыз. Бүгін 27 тамыз 2019 жыл. Ассалаумағалейкум, жол болсын, әмин, сәтті сапар болсын. Ал мінекей мына бүгін біз мына шығысқа қарай бүгін сапарға шығып келатырмыз. Қоңырау деп басына бар алдында аманат түскен. Жалпы енді мына ата жол кеше Абылайхан атаменен басталды деп жатырмыз ғой. Мына аз ғана өзіміз топты осылай жасақтап енді яғни бұл жерде қалай әрбір зираттардың басында хикметті ашу деген болады. Бұлақ көзін ашу, бұлақ көзің көзін аш дейді. Көп әулие бастардың бәрі қазір қараңғыланып қалған. Себебі адамдардың бәрі мына тазалық жиілік дәрежесі дұрыс емес, соған келмейді. Сонымен келетін қазір беріп жатқан нұрға сәйкес емес. Сондықтан қалай болу керек? Мына сол нұрға лайықты соны алатындай топты дайындау керек. Қазір біз мына топты алып келе жатырмыз, бірақ бұл топтың ішінде әлде де көп тазалық дәрежесі жетіспейді, тақуалық намаз жетіспейтіндер көп. Сонда да болса енді рұқсатпенен қоңырау іле басында тазарту, яғни тазару жүреді. Сонан бастап біз өткеннен кейін үлкен мына шипақ басталады, яғни қалыпты бұрынғы ата жолында болған жағдайларға біз қайттан алып келуіміз керек. Сондықтан қазірімізден осы ата жолының үлгісін қалыптастыру үшін осындай біз сияқты топтарды көп барлық облыстарда, барлық мекендерде қалыптастыру керек. Сонда үнемі осындай таза топпенен бар құран оқылып отырса, сол жердің нұрын ашып отырса, сонда халыққа да шипа арта береді. Ал сәттілік болсын. Мінекі Астанадан бүгін кештеп шықты, Құдай қаласа енді жолда қалғандарын айта береміз. Қойсыңдар. Шүкір ма, жақсы ма бәрі? Жақсы. Сәтті сапар болсын. Ақ жол. Ақ жол. Ең ішіндегі маған да сол 21 түсіп тұрғанда мен бастым. Атажол ақ жолымыздың алаты ақ дүмбекке өтіріп, халқымызға, елімізге атажолының хақиқатын паш етуге нәсіп етуге рабин нәтина фидин ғасия ұзартаққа санатан қиындағынан рахматик аллаху акбар. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فصامم بحمد ربك واستغفر توب صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله ورد راجعا ربنا هاتنا في الدنيا حسنة وعافية برحمتك الحمد لله رب العالمين نجد بجواتكم
жалпы қазақтың рухани ең байлығының қазығы ғой. Ол енді шығармашылық. Абай атамыз өткенде айтқан, Абай атамыз ақыл. Адам неден тұрады? Ақылдан тұрады, қайраттан тұрады, жаннан тұрады, үш нәрседен тұрады. Қайрат дегенімізді ол енді былайша айтқанда біз малдық қуатымыз ғой, бірақ сол малдық қуатын ақылмен басқару, оған кісілік дәреже беру, бұны қажырлық дейді. Діннің басы ең бірінші адам өзі малдық қуатын тәнді меңгеруден бастады. Сол қажырлық қуат тәнді меңгеру қазақ халқына да жетілген. Дін негізі үш негізден тұрады. Бірінші ол яссы дейді, яссауи қажырлық. Екінші Мұхаммед сүйіспеншілік. Ол біздің бүкіл мынау ақылымыз бәрі соған келген. Сосын үшінші Інжілмен байланысты, Қиса пайғамбармен байланысты, бұл ақиқат болады. Барлық негіз соған келіп жүреді. Ақиқат неге? Ақиқат ол жан мен рухтың бірлігінде. Сондықтан рухты жан деп бір жаңағы мазхабтардың айтатын себебінің өзі негізі соны. Ол ақиқат мен. Мен дегенде ол бір жаңағы мәңгілік жан дейді, бірақ онда рух та бар, онда жан ең, яғни айтқанда жарықтың жетілген рух пен жанның бірлігі ғой. Бұл жерде қазір осы үш деңгейді қалай енді сәулетшінің де бір аянменен белгілеген шығар, аянмен көрген шығар, осы үш деңгейді қазақта мына сәулетпен белгілеген. Бұны қазір ішім айтып отырмын. Міне бірінші мынау біздің қазіргі өміріміз, жан мына жалғандық өмір. Сонда сол жалған мынау отырған үш мұнараның өзі осы біздің көрдіңіз ба, үш қуатымызбен байланысты. Біздің мешітіміз осы үшіне көктен белгі аламыз, жерге жалғанамыз. Осы үш негізбенін адамдық үш негізбен байланысты мінекей. Осылай мұнарақ қойған. Енді біз кіреберісте қазір кіріп мынауыз 12 мына еврейлердің белгісі сияқты қойғанда ол айтым жаратылыс, барлық ақылдың да бір не нәрсенің бәрі өлшемі 12. Осыдан біз кіреміз әрі қарай. Енді мынау біздің өміріміз қазіргі бөлмелер. Осы дүние тіршілігі, дүние тіршілігі оңға соңға да кеткеніміз мына бөлмелері бар, әйтеуір осыны белгілеген. Яғни біз жердің байланысы осыдан бар. Бұл енді енді рухани тұрғыда бағалау керек та бұны. Біздің неге руханитан біз рухани қуаттарымыз. Осылай жерден қуат аламыз, жерге жалғанып тұрамыз. Осы деңгей мінекей. Сонан барып мынадай жоғары көтерілеміз баспалдақпен. Баспалдақпен көтеріліміз. Осы саты. Негізі бұны астана деп атайды саты. Бірақ мына енді қандай есептен білмеймін, мына жанында мына мұнарлар тұрған мына жоғарғы ақ әлем, ақ әлемге шығар. Яғни біз өлгеннен кейін осындай мынау тіршіліктегі барлық қуаттармен байланысамыз, жан жануарлармен, бұны табиғат әлемімен, жер арқылы енді осыдан барып енді көкке көтерілеміз. Мынау тұрған я бесінші әлемді белгілеген, я миғраж берген, бұл ақ әлем аймен байланысты. Негізі мынау кей аймен байланысты 11 жұлдыз болу керек. Қазір санап көріңіздер, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он қойыпты. Он қуатты белгілеген бұл енді мына аспан әлем, аспандық сан ғой, он деген. Соған байланысты болса, бірақ енді мынау ақ әлем бұл мен көрген бесінші көкте осындай аппақ әлем екен да, сонда мешіт бар екен. Солай ғып салған мінекей Абай атамыз менен Шәкәрім атамыздың кесенелерін мынакей тұрып тұрсамен бұл жоғарғы аспан әлемі. Біз қазір сол аспан әлемі бейнесінде тұрмыз. Ал жүріңіздер енді. Сонан кейін ең жоғарғы қазақтың ғалымы ғой, енді кезінде оны былай деуге болмайды. Кеңес кезінде жүректері де Абай танушы болды, біраз еңбек сіңірді. Бірақ сол Мекемтас ағамыздың өзі айтады, біз Абайдың екі нәрсесін тапсақ та үшіншісін таба алмадық дейді да. Бұл неге? Жалпы Абайдың менің сөзім сыр түгіміз іш алтын деген ғой. Абай атамыздың ақылын біз таныдық,
бірақ оның біз амалын алмадық. Амал жоқ. Амал алмағаннан кейін біз енді қазір шәкәрінде таңдай алмаймыз. Сонымен ортада енді Абай мен шәкәрім ортасында біздің жасырын тағы Алла Тағаламен баланста құдайлық болмысымыз, құдайлық жоба ол жанымыз. Жан ғылымы, жан ғылым қашандан бар, бірақ өте қарсылыққа өл замандарда дәл осындай арсыздық болған жоқ қой. Енді қазір бүкіл жан дегенді біз ұмытқан қарсылыққа түскен уақытта мінекей жанды қалай тәрбиелеу керек деп мына іргетасынан бастап, бұның іргетасы Абай шәкәрім, сол екортан жалғау қазір бізде осы ата жолындағы 282 белгіменен зікір өлеңдерінің жазылуы осы айналып келгенде Абай шәкәрім атамызға жалғанымыз. Бұл қазақта қазір осы міне үш құндылық бар. Үш құндылық бар, енді тек оның амалын төртінші меңгеру ғана қазір осы біздің қолымызда ғана бұйырған әрі қарай. Сөздер бар. Ол Алла есепшілердің ең жүйірлігі сақ боларсыңдар дейді. Неге сақ боларсыңдар, Абай боларсыңдар деген түп кезінде ұғым айналып дегенде оның бәрі ақылдың сипаты. Сол Абай атамызды біз енді кезінде Абай атамыздың аты Ибрагим болғанмен кейіннен осы Абай деп атаған сөздің өзінде халық осы даналығымен қойылған ат, яғни Құранда тұрған Ибрагим сүресі 24-28 аяттарында жазылған Алла өзінің сүйікті ардақтаған көркем есіммен бекітеді деген. Яғни ақыретте де бұл дүниеде де көркем есіммен бекітеді. Бұл атта үлкен маңыз бар. Алладан бері пайғамбарлардың пірлерінен қолдауымен нәсіп етіп бар. Құрандан дәметіп жатқан бұл күндер вақтарын
Ауылдан Күшікбай батыр ұрықтарынан, Семей төңірегінен жатқан бүткіл арбақтарын ұрықтарынан, я құрамыз алған жаңыз қол жайып зираттар келіп жатқан жамағаттың жетеді өзіміз жетеді ақан жетінің ағаш жұрттарымыз ұрықтарынан, қоңырау деген ұрықтарынан, жүрмер рүкпен әсөйдегі рабинна кина бидн аятыл көркімен зікір оқып жүрдім, бұны тек қана мен өзіме ғана бір түсінікті жағдайда жалпы көбісі ұғына бермейді, өйткені біздің әлі тазалық деңгейіміз оған келген жоқ. Бұрынғы топтарымызды соны байқап отыратын, бұрынғы осында келген кезде мына жерде мына зікір оқылған кезде бұланып жаңғырып кәдімгі бір не болып кетеді, бөлекше бір ерекше бір не пайда болады, діріл пайда болатын да. А қазір мына жердің бәрі қараланып қалған, әркім қалай осылай келеді, жаңағы сияқты кісілер бар, шылым шеге салады, жалаңаш келе салады, осының бәрі сөйтеді де құран оқығаннан кейін оның иістерін осы жерде қалдырып кетеді, қалдыра береді өздеріне. Сондықтан бұл жерден шығатын нұр жабыла береді. Біздің мақсатымыз қазір қалай да таза топтармен тазартып кетіп отыр, яғни бұлақтың көзін кеше Абылай хан атамызды қазып кетті қой, сол сияқты қылып бұл да сол мына құранменен біз өз жерде мысалы нұрдың шығуын көзін ашып кетсек, әрі қарай сосын кейінген ол нұр шыға береді, шыға береді, тазара береді. Бұл мақсат сол болу керек. Біздің жаңағы зираттың басына қайта қайта сендер тексеріп дәрет дұрыс болу керек, тақуалық дұрыс болу керек деп жүргендеріміздің мақсатымыз сол. Бұл қалай да біз мына Абай атамыздың қазіргі құпиясы неде тұр? Абай атамыздың құпиясы қазір адам деген өмірге үш рет келеді. Абай бұрын әл-Фараби. Әл-Фараби атамыз мінекей Абай болып өмірге келіп тұр. Яғни әл-Фараби айтқан адам деген ол көзгілдірік деген оптика. Яғни біз өзіміз осы жерден нұрды қаншалықты өткізе аламыз, сол қалыпта біз енді сол жарықты молайтамыз, сол біз арқылы кез келген уақытта сәуле түсіп біздің жан жағымызға, туған туысқанды, отбасымызға біз арқылы сол нұр өтеді. Қазір осы жерден біз қалай қаншалықты нұр өткіздік пе, сол қарқын ертең біз үйге барған кезде бір уақытта жұлдыздың сәуле түседі, біз арқылы сол сәуле біздің туысқандарымызға, жан жағымызға түседі. Мына көрдіңіз ба, қазір мынандай келіп жатыр, шалбармен келіп жатыр, қылып жатыр, бұның бәрі қазір айналып кеткенде осыған үкім түсті. Қазір айтайын сіздерге, ертең бұның артында жауабы болады. Бұндай әулиенің басынан батыр кетпейді. Әулиенің жерден бұрын кезде аттарды жүріп ана қабірдің үстіне өткізген кезде белгісіз аттар уже құқықпен шауып өтеді. Мына әулиенің басынан батыр кетпейді. Ал мына жерге келесіздер, жаңа болып жаңағы шалбармен келіп тұрсыздар. Сол жаңа құран оқиын деп отыр. Көріп тұрған оны бекер келіп тұрсың да құран оқиын деп тұр. Жалаңаш қызбенен ана шалбар киген қатынға құран оқып берейін деп отыр. Сасық иісті мына жерге тастап сонда келген адамдар не істеу керек? Бұның бәрі іблистің осы амалы. Бұның бұл туризм деп отырған анау Тоқай, Назарбаевтан бастап бүкіл ел биліктің қазақ та халық, қазақ халқын рухани өсірмеудің, яғни мына жерде нұрдың бұлағы бар ма, осындайға рұқсат беріп қойды ма, енді бұны қазір біз не болса оны келіп жатты. Келесі адамдар келеді, таза адамдар келген ештеме ала алмайды ол. Жұрт бұл жерден шипа алу керек, бұл жерден нұрға шомылу керек. Ана қара істеп жатқан міне түсіндім деп. Осыдан кейін енді қалай мына 200-ден болмайды? Сол 200-ді билік деген осы ғой мінекей. Ең болмаса пайғамбарымыздың сүннетін орындау керек еді да. Бұл жерде күзетшілер тұру керек. Дұрыс қой, сендер шалбар киген еркек киінген әйелменен әйел киінген еркекті үйлеріңе кіргізбеңдер, олар алланың лағнет атады деген ғой. Енді сол лағнетті әулиенің басына кіргізу деген не деген масқара бұл енді? Бұдан артық не масқара бұл? Осыны айтпай масқараңа да бәрі болған, тарихатшыларыңа да бәрі бір, олардың бәрі шетінен аллаға өзінше кетіп қалғандар да. سرود الناس من الجنة والناس
بسم الله الرحمن الرحيم إن أخطيناك الكوثر فصل لربك وانهار إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد Ялла таала аталған арабтар бүл білмейстеген мына қателіктерінің кешігі жатқан жері жайын топырақ торқауысын жәндер жәннәтті бас біздердің ішімізді алқымызды қайғасыр еткен қорғызылықтан қастанып қазақтан көр осы жерде қол жеп отырған бендерлерді нетілесен ақтілектерін қабылдауын көр бүл білмейстеген мына қателікті кеше көр раббана атина фи дунья хасана фи лакиратина хасана уа қина азабаннар бирахматика ярхамур рахимин байланыс екітіріліп жатыр абай атамыздың бұл байланыс бөлек мына шәкірім атамыздың жұлдызбен байланысы бөлек мына бір дейді тұрған менде соң мына жерде шамалда болса ана бақсылықтың қуат бар бұл жерде қарадам жаңағы сол дыбыс жұтылып тұрған жоқ ана жерде дыбыс қарасаң былайынша мұның өзінде жұтылып тұр дыбыс жұтылып тұр деген ол жерде мына қарақты толып қалған әлде де абай атаның басына келіп шәкірім атамыздың кесмейді сол жерден келеді де көбісі сол жерден қайтады мына сол жерге тастап кетіп жатыр да сосын енді арамызда біздің дұрыс мына толық тазармағандар болса соның өзі дыбыс жұтылады олан зікірдің кезінде көрінеді да зікірдің қуаты азаяды ал егер де тен ол тіптен ғана дыбысты үнді жұта берсе ол алаң сайын кәдімгі қалқынасың біртүрлі иіс келеді сондай сондай шығара бастайды осыны сендер меңгерулерің керек яғни сендер мына бақсылық мақам ана үн қосылғаннан кейін міндетті түрде осындай жерлерге келген кезде оқыған кезде көрініп отырады соны тазартушы болу керек соған тырысу керек мінекей қазіргі тақуалықтың осы киімді киіп тамақ болсын бәрі мақсат не біз қалай да құранды көбірек өзіміз арқылы өткізу соны табылай деген тура жолға түсіп біз түстім дейді бірақ олардың не білімі жоқ не сәуле беруші кітабы жоқ дегенді құранды ескерткен білімі деген яғни қазір бізде біліміз бар пайғамбарымыздың сүннеті құран бар тарихатымызда бар неше түрлі барлық мазхабтың барлық білім бар білім енді исламда білім жоқ деуге болмайды білім бар керегіңше аласың да деп бірақ сол білімді електен өткізу үшін алушының сәуле беруші кітабы болу керек сәуле беруші кітабы деген ол арнаулы санменен берілген мінекей қазір міне шәкәрім атамыздың 280 миғражға көтерілген 280 хикметпенен берілген міне сәуле беруші кітап біреу ма абай атамыздың ақыл мінекей сәуле беріп кітап санмен берілген біз оған деген жоқ енді үшінші кітапты қазір бүгінгі осы заманға лайықты қазір біздің істеген күнәміз біздің арсызымызға қарай қазір мына жандағы бүкіл қателіктер күнәларды ашып көрсеткен міне біздің ата жолының қазіргі зікір кітабы бар мінекей осы сәуле беруші кітап үш нәрседен тұру керек та альфабет та гамма деген сияқты сәуле үш нәрседен тұрады осы үш нәрсе қазір қазақ халқында бар бірақ соны меңгеру үшін бірінші мынау құран бізден қалай да біз құранды өзімізге сіңіріп соны көп өткізу мынау ой пәтерді аралаудың өзінде біз осы жерден қуат алуды меңгеруіміз керек қуат алуды жалғыз меңгеріп қоймай сол қуат алуды таратуды меңгеруіміз керек яғни қазір бастарыңдағы отбасындағы қиыншылықтардың бәрі біреулер айтады анау болып жатыр мынау болып жатыр ауруымнан жазылып алдым мына ата жолында болған жүрген кезде зираттап едім мен сол зираттағаннан ештеңе пайда болған жоқ мен ақшаны осылардың неден пайда шықты осылардың бәрі кезінде ана нұрды берді біз шамалы ғана шариғатты ғана ұстанған кезде көп нәрсеге жетістікке жететін едік соның кезінде шариғат ұстанбады жаңағыдай қалай болса сол келеді де зираттың басына келеді де әйтеуір орамал тағады шешіп тастады сонан кейін оған құран сіңбеді яғни құран деген осы ойпаттардан шығатын нұр ғой кезіндегі шәкәрім атамыздың абай атаны меңгерген құран нұр ғой сол құран бойына сіңбегеннен кейін ол әрине ондай ештеңе болмайды ол жол ашылу деген бәрі аяқ күйінде құранмен байланысты құранды сіңірумен байланысты қазір сол құранды сіңіру мазхабта да жоқ құранды толық сіңіру ол мына тарихатта да жоқ құранды сіңіру мына сендерде басталды бірақ сендер әлі бұған сілерсоқ қалып жүрсіңдер да бұл рухани азық қой беріп жатқан алла тағаланың бізге беріп жатқан рухани азық яғни саған беріп жатқан өмір жасың саған беріп жатқан тағдырың саған беріп жатқан ол көкке жинайтын несібеге қажырлығың жаныңа қуат беріп жатыр ақылға нұр беріп жатыр бұның бәрі айналып келгенде ертең біздің ұрпағымыздың несібесі ғой ал енді қазір біз осылай жүре берсек керісінше біз бәрін тауысып болғанбыз енді болашақ ұрпақтарымыздың жаңағы тағдырлары нұрын жемізде біздің балдарымыз өмір қысқа болады
30-40-тан кән, я мосы тумай жатып, қайттан кетіп өтің бәрі, сол әкеме шешеген бәлес. Яғни біз, я болашаққа қуат береміз ұрпақтарын, болашақ деген кім? Болашақ біздің ұрпағымыз мінекей. Я болмаса, сол ұрпағымызды өзіміз шошқасы жеп көтеміз. Ал аман болайды. Концерт қоюға келген ба адамдар? Концерт қоюға келіп тұр мінекей. Сонда Абайдың өлеңін айтады, соны айтады. Көрің бана, жалаң ба, жалаң аштыр, өшер өлең айтады да, я, сонымен Абайды еске алдық дейді. Ол біздің кәдімгі Абай атамыз ғалымсыз адам хайуан деген хайуандықтан да төменге түскен дәрежеміз ғой. Хайуандықтан да төмен түскен сипатымыз. Шәкәріміз атамыз айтқан ғой, мынау Еуропа ол да білімді жұрт, бірақ олар айуандықтан әлі құтылған емес деп. Міне қазір көрдің ба, айуан сияқты жалаң бұт шыққан жұрт, жалаң аяқ кетіп бара жатқан жерге. Айтсаң сабыр сақта дейді. Жақсы. Міне бұл бұны ел билік, бұны түземей, ешқашан да билікті жүзін ауыстырсаң да ол қазақ берекетке келмейді. Яғни елде береке болмайды. Елде береке болмайды. Қазақ елінде. Өйткені осылай біз Құдайға қарсы болғаннан кейін қайықтан Құдай бізге. Біз әулиелер, қасиетті жерлерді құрметтемесек. Әрине өзіміздің әуелі бірінші өзіміздің мінекей қазір бұл неден шығады? Біз Еуропадан мына Назарбаевтың елбасының дұрыс көп нәрсені істеді ғой, бірақ оның білмейтін мында тұрды ақымақтығы. Яғни айтқанда біз 30 елдей боламыз деді. Біз 30 елдей боламыз деді, 30 елдегі барлық енді албатымыз ғой, техникаға дейін дайын албатымыз, бірақ ол елдер оны өндірді ғой, еңбек етті ғой. Олар ақылын жұмсады ғой соған. Сол нәрсені шығару үшін, сол нәрсені өндіру үшін, сол шығар сосын енді әлемге соны таратып отыр ғой, қуат жұмсады ғой олар. Ал біз оны біз дайын алдық. Біз не қаяқтан алдық оны? Жерден Құдайдың берген мына мұнайын несін қазынасын сатып, біз дайын алып келіп те қазір аяқ астынан керемет болып, біз оған лайық емеспіз. Яғни біз ол қуатты өндірген жоқпыз. Оған лайықты. Бірақ біз тұтынушымыз. Бірақ Алла Тағала енді соның орнына бізге әлемге басқа қуат беруді жаратқан ғой. Ол қандай қуат? Біздің осы Абай шәкәріміз осы қалғанда біз рухани қуатты әлемге бере аламыз. Қазір сол рухани қуатты Абай атамыз айтқан, қазіргі қазақ әлемге қуат бермектігі бір біріне қуат қоса алмайды деген сөз мінекей осыдан шығып тұр да міне. Енді мыналар сөйлеп келіп тұрғандар ол Абай танушылар ғой. Бұлар Абай танушылар, бұлар осы жердегі тұрған өз үшін жамандықты тастап көбейтушілер бұлар айтқанда. Бұлар шайтанның арасында әбілістің ұрпағы жүр мінекей. Бірақ өздерін олар олай ойламайды. Абай танушымын дейді. Келген халықты бұлар келген ізденіп келген осы жерден шипалау керек, нұрға жылғану керек деген халыққа яғни зиян келтіру соларды ертең айтады, ой, ата жолы деген осы қалтан жұрттың ақшасын жинап алды деген осындайдан пайда болады мінекей. Қазір келеді, мына ана бір иіс келді ма, ол бір күн кешке дейін тазара ма, тазармай ма? Өйткені осының ана тұрған сасық иіс ең болса Құран оқығанда кейбіреулер өздерін алады. Өйткені оның бойы дұрыс емес. Абай танушысыз ба? Жоқ, мен мұғаліммін. Бәрі дұрыс деп ойлайсыз ба өзің болып жатқан? Басқа жерге өткізуге болмай ма? Түрлі-түріңізді көріп алыңызшы айнаға қарап, сосын барып Абай танисыңдар.